Алматыдағы жер сілкінісіне байланысты облыста жедел штаб құрылды. Сондай-ақ 55-10-99 қауырт желісі іске қосылды. Ол тәулік бойы жұмыс істейді, ал аймақтағы азаматтық қорғау қызметтері құтқару жұмыстарын жүргізуге тас түйіндайын. Әкімжан Жолтаевтың репортажына толығырақ. Облыстағы азаматтық қорғау қызметкерлері көршілес өңірлерге көмек көрсетуге әзір. Бүгін қажетті техника мен жеке құрам дайындығы пысықталды. Қызылордалық құтқарушыларға Алматы қаласындағы Түрксіб ауданы бекітілген. Төтеншілікте қажет болған жағдайда жолға шығуға әзір. Азаматтық қорғау қызметтерінен қазіргі таңда 4632 адам, 799 бірлік техника бізден жұмылдырылатын күш пен құралдар, ал төтенше департаменттің күш пен құралдарынан 173 жеке құрам және 17 бірлік техника осы аталған аймақта авариялық-құтқару жұмыстарын жүргізуге дайын қазіргі таңда. Қызылорда облысы да сейсмикалық аймаққа жатады. Соның ішінде Жаңақорған, Шиелі, Сырдария аудандарында да қауіп басымырақ. Бірақ қазіргі сәтте облыста жағдай тұрақты. Облысымызда қазіргі таңда тіршілікті қамтамасыз ету мекемелерінің бәрі тұрақты түрде жұмыс атқаруда. Сейсмикалық орталықпен хабарласқан кезімізде қазіргі таңда облыс аймағымыздағы жер сілкінісі аймағы тіркеліп тұрған жоқ. Жағдай бір қалыпты. Жаңа айтып өткен күш пен құралдардың барлығы жермен екі тәулікте жету бізге жоспарланған. Айта кетейік, табиғи апат кезінде ең алдымен үрейге бой алдырмауға тырысу керек дейді мамандар. Сондықтан алдағы уақытта сейсмикалық қауіп бар өңірлерде оқу-жаттығу өткізу жоспарланып отыр. Әкімнен Жолтаев, Санжар Мансұр, Дархан Тоқсейіт, Қызылорда телеарнасы.